ақтөбе облысында ауыл әкімдігінің қызметкері әкімнің электрондық цифрлық қолтаңбасы көмегімен бюджет ақшасын ұрлаған қылмыс темір ауданында анықталды шенеунік мемлекетке 14 миллион теңгеден астам шығын келтірген мұндай құқық бұзушылық үшін қандай жаза қолданылады әріптесім айдос мәлікұлы айтады мемлекеттен миллиондаған теңге ұрланған ақтөбе облысында ақсай ауылдық округі әкімдігінің бас маманы алаяқтық жасағаны үшін ұсталды ол өзінің лауазымына байланысты екінші қол қою құқығына ие осы ретте шенеунікте әкімнің электрондық цифрлық қолтаңбасы болыпты екі жыл ішінде ол 14 төрт миллион теңгеден астам қаржы жымқырған осы соманың 3 миллионы ауыл әкімдігінің қызметкерлеріне іс сапар шығындары мен жалақыларын төлеуге арналған ол бюджеттегі миллиондардың тағы бір бөлігін серіктестікпен және жеке қожалықтармен заңсыз шар жасасу арқылы қалтасына басқан нәтижесінде ол алаяқтық жасағаны үшін сотталды приговором темирского районного суда сотрудник аппарата темір сотының үкімімен ақсай ауылдық округі әкімі аппаратының қызметкері ірі мөлшерде алаяқтық жасаған үшін төрт жылға бас бостандығынан айырылды сотталған адамға мемлекеттік қызметте қызмет атқаруға өмір бойы тыйым салынады мемлекет кірісіне залал сомысы 14 миллион жеті жеті теңге өндірілді үкім заңды күшіне енген жоқ сотта сонымен қатар бас қылмыстық іс бойынша алға ауданында ауыл әкімінің қаза табу фактісіне қатысты үкім жарияланды қылмыс қыста қарабұлақ ауылдық округінің басшысы мен жергілікті шаруа қожалығының қызметкері арасындағы қақтығыс нәтижесінде орын алған болатын шаруа қожалық иесі әкімнің ішіне пышақ сұғып жарақат салдарынан шенеунік қайтыс болды алға фермері абайсызда адамның өліміне әкеп соқтырған денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бабымен сотталды ол сегіз жылға бас бостандығынан айырылды істі болған адам жасаған ісіне толық өкініп қаза тапқан әкімнің отбасына моральдық залал ретінде 25 миллион теңге төледі айдос ашікенов жомарт құдайбергенов аймұрат бар, ттк 42 екі телеарнасы ақтөбе облысынан